көк шатыр қызыл теңбіл тақталанып, жерге кеп алыс аспан төңкерілген. Жайлауға жаңа қонған ауыл сыймай, иісімен мұрын жарған жас көгер ай. Айнымды ағайнадай орта қалып, тізіліп қонған бәрі көл жағалай. Самалы салқын көлдің бетке соғып, шомылған суға түсіп, жұлдызбен ай. Жайланып, мал ботанда, жан ұяда, тыншыған мезгіл еді кештің сонда. Ортада ақ боз үй тұр, 6 қанат, жайылған кілем, киіз, сән салтанат. Қаданың ортасынан арқан тартып, кермеде байлаулы тұр, тізілген ат. Қаптаған үй алдында бала-шаға, жиылған қыз-келіншек тамашаға, әзілдеп, сыңқылдасып жүз құбылып, жарқылдап құдалармен құдашырда. Барлығы мәре-сәре, күйеу келіп, жатса да қарар емес біреу өліп. Сүйреуге білгішініп бос қапталда, сөз қымар жеңгейлер жүр суырылып. Кім екен білдіңдер ме күйеу жолдас? Жырында біреу шығар сөз бұтылмас. Ішінде құдалардың бір жігіт бар. Байқаймын, ешкім одан сөз ала алмас. Туысты, ер қабақты, орта бойлы, тұлғалы қалпында тұр, терең бойлы. Әмірхан жиен жігіт, күйеу жолдас, қалшының сырын білер талай қилы. Жігіттің маңғазиді, өзі сері, күнде той, күнде жиын жүрген жері, жалындаспан құшып алып қашып, нақ кезі қайнап тұрған жаңа пері. Ал бүгін топтан озып талай маңғаз, ақ сұңқар, ақ иыққа қылмай манас. Рудан асқан сұлу, ақ бөпеді, тодыдай боп тұлғалы туған сабас. Жанарға екі көздің жанған шамдай, нәркеспен кірпі ойнап атылғандай, қызылы екі беттің уыл жыған, үстіне ақ мамықтың қан тамғандай. Арудың ақ бөпеді, асқар белі, қыз демей қадірлейтін барлық елі. Ойынға ақ бөпе де келеді де, іңірдің сыбырлады қоңыр шегі. Bir top kız tüm жүрегін келеттірі. Дәрилай, болар екен кімнің жары, жұмбаға өмірдің ұн әнәрі, керуендей қоңыраулы кел дауылға, сыңғырлап, сылдыр қағып, шолпылары. Шаңқанның ақ құсындай ақ бөпеге, жігіттің көзі түссе, ішкендей у. Қасынан Әмірханның орын берді, тоқталып, қабырлаған умею шу. Сыпайы, құдалармен амандасып, әдетті сөзіменен үн жарасып, сол үйге бағайдасы орнағандай көңілін көпшіліктің жіберді ашып. Ақ бөпе Әмірханды бұрын білген, көрмей өткен қыста даңқы келген, өнерін Әмірханның көрген жастар сыпаттап ақ бөпеге айтып берген. Кездесті, міне бүгін сәті түсіп, етене болмаса да елжіресіп, естейтін ақ бөпені Әмірханда, Дәрилай, көрсем дейтін бір бас қосып. Қозғанды жігіттерден ойын бастау, желіккен желкелерді болып қостау. Бар еді аздап өлең айтатындар, бұл жолы қиын болды домбырастау. Сол зорға жүрексініп отыр бәрі, пайда жоқ зорлағанмен онан әрі. Ауылдың алтауызын өзін бастап, қайтпайтын тау мен тастай жүйрік кәрі.
Шынба, адам айтпай, өзегілі, бетіне ұятқаны тұр себілі. Ақбөпе Әмірханға наз еткендей, тілеген күлкісінен гүл себілі. Оншама жұрт айтарлық әншілемен, қайтпасын меселеміз сіздің берген. Азырақ бастап шертіп алды дағы, құдитты құлагерді төңкерілген. Аспанда дауыс кетті түнді жарып, сорғалап тамылжыны жанға дарып, ұйқысын шым-шырт түннің бірден ашып, сезілді айқасқаны айға барып. Соңынан үтіс кетті, қанатталды, қалықтап жерге түспей тұрып алды. Жанының бірге шертіп нәзік қылын, ұйқыда ойламаған ойға салды. Әннен ақытылды бейне балқын, танысып кейде тынып, кейде шалқын. Әндердің аспандаған тасқынымен бар еркі Ақбөпені жүрді халқы. Барлығы жан дегенде шалғы саға, туған бір анадан екеу ғана ардақтап, аялаған қайран бауыр болғанда жерге қалқа күнге пана. Ақбөпе жан бергендей қасым десе, серігі ақылдысы әсіресе. Әкесі қия тартып көнбегенде жөн айтқан ел сөзіне әлденеше. Аулы көп байды айтпай қасым дейтін, ақылы тең құрбыдан басым дейтін. Сара балқисы көп бай кезіп халық, балалар қалай туды асыл дейтін. Салмақты Ақбөпенің жеңгесі де, Қасымның таңдап алған теңгесі де. Бар сырын Ақбөпе одан жасырмайтын, сыр бермей сырт жеңгенің көзіне. Ақбөпе отыр еді шашын тарап, айнаға алдындағы күле қарап, жетіп кепті біраз күлімсіреп. Сүйінші келдім жаным сенен сұрай. Не бар еді, сені сүйінші сұрағандай, қуандың есің шығып неге бұлай? Кешегі айтқаныңды ұмыттың ба? Бір кешке жеткізіп ең айтып болмай. Жігіт жан көрген жоқты сендей жанды, сөгірсің қызық көріп қуанғанды. Ендеше батыр болсаң ренжи ғой, әлгі хан шақыртыпты Әмірханды. Өзі де байқамады қуанғанын, білмеймін жүрек соғып не қылғанын. Шынбақ ет, күндей күліп жалт қарады, еріксіз бір жұмбақ күш билеп жанын. Әнекей, келіп қалды үй отанан, нанбасам қарашүйдің жабағынан. Айтқожа, Қасымменен орта қалып, Әмірхан түсіп жатты анығына. Бүгін ештері қызық, тағы жұмбақ, шіркін-ай күнде болса осындай шап. Дәреппей сөйлесейін, бүгін еркін, ыңғайын шаман келсе, келтіріп бар. Отауға ең алдымен Қасым кірді. Қонақтар сәлгілік тыста тұрды.
Сен алдың ба? Еркін қайда? Басқа емес, бірақ арман қазір ойда. Жәрдемшім жалғыз өзің көрінесің. Ауыр ой қайғыға сеп болды пайда. Тіршілік сенсіз маған өлгенше дер. Жолыма жан қиюға беремін серт. Шешпесең өз қолыңнан тағдырымды күлетер бойымдағы қаулаған өрт. Білмеймін, ойламаушы мен осылай. Қолыма сенің қайда түстім оңай. Екетпес әміріңді пендең болдым. Мені ешкім ала алмас сенен, ажал алмай. Соңайықтап құшағына кіре түсті. Махаббат, не бар екен сенен күшті? Ежелден қырағы ғой көптің көзі, қиядан сынақ жаттағы дөзі. Әмірхан ақ бөбені алат деген жайылды бірте-бірте жұрттың сөзі. Сонысы өрші-өрші өрге кетті, көбіне Әбіш мырза дүріл кетті. Келінім бұзылыпты деген хабар ақ көлде Ақажанға барып жетті. Ақажан бір әкеден алтағайын, ал десе айлаға мен елі дайын. Айылдай ақырды ашуланса, білгендер соқтықпайды мұның жайын. Інісі Кәрібай, болыс, даңқы шыққан, адамы бір дуанның алдын тұққан, қармағын салған жері сау алмайды, ісіне дос дейсінің дұшпан бұққан. Белі сол Ақажанның сені тұғын, әзір теңге шыққан жоқ жеңе тұғын. Тоңырайтқан тоң мінезді баласы бар, ұн жоқ деп ауылын күле тұғын. Шақырып Кәрібай бастап, елі қызды, жібердеп жігіттері жиып бізді. Қарайтын алдарында немере бар, келейік шаштан сүйріп, ондай қызды. Сөйлесті құдасына кісі салып, отырмыз бір суық сөз хабарланып. Егерде Көкбай адал болса, тез берсін келінімді малын алып. Көкбайға жаматуды ақыр заман, дүниеде спыламауынан жаман. Балаға олай аяғы табасын, айта бар, Ақажанға сенсін мағым. Жайлап тосатайын күзге бармай, қызығын кез көремде бойда сондай. Даярға бейжабдығын бітіргенше құдағай рұқсат берсін енді бір ай. Бұл хабар жария болды барлық елге, ой түгіл қырдан асып жетті шөлге. Атағы Ақбөбе мен Әмірханның жайылды заматында талай жерге. Әмірхан сездірмеді ішкі сырын, келіскен Ақбөбемен күні бұрын. Естіді елшетіне келісімен керек деп Ақбөбенің күйі орын. Жалғыз дос айып қожады Әмірханға, өзі де бұл айтпайды басқа жанға. Жарлының жалғыз өскен бұл да бірі дос болған Әмірханмен ұғысқанда. Әмірхан ақылдасты айып қожаға, бұл елге тұру бізге жөн бола ма? Әкем айт, текедегі елге көштің, болмайды жайлы қоныс бұл арада. Аңды ол Әмірханның жүрісіне күшейді ала көздік ел ішінде. Ақбөбе өзінен аттамайды, оның да өре түсті өрісіне. Еріне Ақбөбені таныстырып, қош айтты, құрбылармен жылап жүріп. Салқынмен ертеңерден жүреміз деп жатысты күйеу құда мәжіліс құрып. Сұңқар, жемтік болмақ қара құсқа, десек жұрт қыз сорлының өмірі қысқа. Қор болған малы барға қайран ару, жоқ екен күйеуіңді адам тұсқа. Көргендер құдиярды құндақ солай кетті дейді, есіл ару жылай-жылай. Шынымен Әмірханның тегері деп сөйлесті өз-өзімен жастар солай. Күйеуді қыз келіншек ортаға алып, жездер кейбірі шып-шып қалып. Құдалар кетіруден кермес өлем, айтсын деп талқы
Әмірханға. Алты салт саманалы сойлаутай, тік түсті қызылдаққа ат қадақтай, бауыры мен жар өдіктің қия тартты. Самсаған түбектігі елге соқпай, мезгілде илең алан текек асты, күн жана шала шарпа, мұрын шашты. Қуғын жоқ, құтылдық деп жауданынан, бақытты балғын жастар қалжыңдасты. Көрінді текеуілі көкшіл тұман, жігіттер бетін бұрды соған таман. Немене мына тұрған көк тұман деп сұрады ақ бөпесі Әмірханнан. Ол көкшіл тұман емес, соң сағым, алғашқан мен саған жұмбақ шағым. Сағымды шымылдыққа біз екеуміз, осында сайрандаймыз бақыт бағым. Сәулетпен күн өткізіп, күліп ойнай, қызыққа екі науша жүрді тоймай. Жіберіп ел гасырдың айтқаны, Әмірхан құлақ тұрып жатты солай. Том жиып көп байларға келді қашан, етпек бабастан кескен елді қашан. Кісімді ғазал болсаң, бір кездестеп, жарлықты салауатса, берді қашан. Сөйлесті екі жақтың қожалары, бұл жөнді ұйықпасын елдің бәрі. Атажан, жөнге көш, ізіңмен кел, күш қылсан көтермейміз одан әрі. Ауылында түгел қалған тағы жина, көптікті көсілетті сойласаң. Сиялма суысыңа қалындып шап, жауап сол саған айтар, тіл алмасаң. Қысқа қызы солай қызы керіс, бір ауыз басаяғы болды теріс. Ақашан бітім таппай қайт теріне, пәтуа сөз байлаған, болмай керіс. Ойлана, айна тіске салда қашан. Бұл жолдан аямадым малда қашан. Қыпшақтың мынау деген басшыларын қаратып, пара беріп алда қашан. Керейдің жайын тартып кісі салып, ұзаққа шапта қашан басқа қалып. Жоқ қылып Әмірханның басын жұтып, отауға бір әкел деп сол күнді. Ақкөлмен Жалаулының екі арасы, өзенді өлке бойы кең саласы, ел қонған ұлан байтақ қаз тізілі, ортада Ақажанның ақ ордасы. Көңілсіз күнді көміп, бұлт түнері, аспаннан тас күндей қанлы бері. Еш адам таңыр емес, ұйқы-тұйқы, қазыққа бір сорлыны қойған кері. Сорлалап бетін жауып қан дірілдеп, қадаға түйінені маңдай тіреп, жабысқан қою шашқа қатқан қаны, бір иығын тиген таяқ кеткен іреп. Қаңғырған қайыршыға еріп қашып, жер қылып адамды елге шашып. Өмірімді жемені өткізейін, ал бәлем сөйлеп көрші, аузын башы. Бұл күйге неғат түсті, қалай оңай, аңдаусыз қапы қалды абайламай. Өтекте жеке қонған азған ауыл, бір кеште бейқамеді қауым ойламай. Түнеді, түртте көзге көрінбейтін, нөзіре жүрген дыбыс білінбейтін. Найзағай андасанда түнді түніп, күрсініп көк қозған көрілдейтін. Жау түйіп осы түні елді басқан, жармасын жананып ауыл сасқан. Тәукеннің талқан қылып қарашыйын, аруды атқа байлап алып қашқан. Жүзі қара, аруы аттап таңба салған. Аяға сүйегін жақ кетін тақты. Ақажан бір сықырап сұжыландай, құтыртып құдиярды қойған бапты. Шын бәлме, өтірік пе, тала берді. Ұқылеп құшақтайды жатып жерді. Ауылы шошынды деп шынаты ет, қаяттан қатты жерін бәрі көрді. Келіпті бір дивана сырттағы елге, лебізі дава дейді шүкіргенге. Кім білет, шарапатты шайқадан ғой, қайтеден сол алдырып көрсеткенде. Солай деп Ақажанның бәйбішесі шақыра дивананы кетті кісі. Жарады, тұрып жүріп, ас ішуге, жалғыз-ақ тала береді енді кісі. Диван
Yuana hayğay salıp kırıp келеді. Аурума мен білмеймін, Алла біледі. Шыңдар! Шықтайын, дауа болар. Қарағым, мен білмеймін, Алла біледі. Ақбөбе, Юанамен қалдымаша. Қорықпаңыз, шүкірермен жас құдаша. Ұсынды Әмірханның сақинасын. Қарағым, жазыласын, бер тамаша. Ақбөбе, қолын қысып. Мен келдім, Юана боп тілдесуге. Жан-жан сәлем айтты, қалқам саған. Ұмытпа, дүйсенбі күн екіншісі Әмірхан шығып жиып дайын тұрады. Тым жақсы, өзің шығып таңға жетсең, олар сол айтқан кезде дайын тұрады. Ақбөбе қолын қысып, мақұл аға, менің де қорғаным. Қасақана. Ұмытпа. Дәл осыдан 10-шы күн зиратқа жетермін мен, келер шама. Юана елгезге боп жайына кетті. Еріне суыт жүріп барып жетті. Келгенсіп сау қалпына сыр алдырмай, Ақбөбе келешегін тағы күтті. Көп қыстау, күзеті жоқ, ессіз қалып, болатын кейде мекен ұрыларға. Бүгін кеш Ақбөбеге аттанғалы күтініп 60 жігіт жатыр сонда. Таңдама жігіттері 60 адам, баспады көзге түсіп күндіз қадам. Жан-жақта туралуда аңдып бағып, 10 жігіт атқа қонды кешке таман. Оны да таңдамалы ығай-сығай, топқа жеке кірерлік естіп сайғай. Баяғы Юана боп барған жігіт 30-ға ат бермеген балуан айтпай. Жеті-ата, жетімістан бабалардан зират бар елге таяу ерте салған. Ағыстың астыменен Әмірхандар аялдап аттан түсті, жетіп соға. Сол күні қонақ келіп, бағлан сойып, құдияр жемпаз мұндар етке тойып, қоректі төсегіне шата сала, алаңсыз ұйқысына көңіл қойып. Зәкіре жаңбыр жаудап, жайлап қана, қойшылар ұйқысты іздеп пана, таң таяу, шын ұйқыда жұрттың бәрі сақтанып, Ақбөбе ояу жалғыз қана.
бектас берді. Мінгізген Ақбөпеге мама келді. Келеді Әмірханмен жалай шауып, жібер деп ақтарлана түзет жүрді. Жақындап жігіттерге шолақ сайынға қуғынды жетіп қалған сонда көрді. Қайқасы байдалада құмартан қап, сынайтын кезек келді, ербелерді. Әмірхан қая бөліп, ал Ақбөпе, шап қарай, не дейсіз деп, өмірге ерке. Тізгінді босатыңдар топқа тершет, болмандар құрмекер деп бізге бөгін. Жеткенше жігіттерге топқа кірме, күтіңдер шеттен дейіп біріне бірге. Сақ бол деп Әмірханға бірнеше айтып, Ақбөпе қамшы салды. Мама келді. Әмірхан тосқауылдап күтіп қалды. Қасына қожақпенен айтпай далды. Аттарын іркіп ұстап, аса қыспай, тозаңда соңындағы көзін салды. Келі үзік-үзік топ-топ болып, адырданында түсіп дала толып, алдынан қалың малдың жекелері аңратып аужан жетті, иінін жылып. Әмірхан ақтарғанға қамшысала, қырандай туыры шүйді, алдын ала, тістені аужан қақты Әмірхан, алып қолдарыппады өз маңына, түйіліп қас шапты қайта оралып, орайым осыма деп кетті салып, атының мойнын құша барып түсті, жөнелді тышқан сүрді, өліп алды. Азар деп қожақ батыр есін жиды, өткен мені ұмытпас аялды сыйды. Сөйткен жұмар тобы жетті, сардала қан сағынып шертті күйді. Айтпайды көріп жетті сағалды. Әмірхан құлатып шыны азым өті, қосты кеп қабатына ұрған сойыл, бір кезде айтпай түсті. Әрекет. Күрмелді күннің көзі тозаң басты, айғайған қосқандай жердің жүзі. Айтпайды қиып тастап кет алмастан, Әмірхан қырғын қылды, жалғыз өзі. Қосында Ақбөпеге топқа барып, соңынан қожақтарды басын жарып. Жүріңдер, Әмірханды қамап алды, айқасты көмменен жалғыздары. Лап қойды сайда тұтқан жігіттері, тозаңнан өрт шыққандай шапқан жері. Алдымен Ақбөпенің өзі жетті, әйелдің болады екен мұнда ері. Арасы екі топтың көзі шылдыр, құлады Әмірханға айқасқан ер. Құтылып қашса, мана кетер еді, жауынан жаспады, қайрат жігер. Ақтарған көмі шашып қызып алды, аяғын жертеткендей нықтап басып, орғиды тасты ойнаған Ақбөкендей жібер деп басын шайқап, аузын ашып. 30 айғадан менен Кәрібай жетті. Айғайдан несі кетті. Мен Кәрібай, қаныңды ішем, Әмірхан деп айқасып Ақсойын салып өтті. Бәлем, қанға жерім зұлым Кәрібай, қоймашы сендіне де ел жыламай. Әкене көрді жатқан жібереген, ағыттақтарынан соған қарай. Желкеге бір рәк, сезбей қатты. Өз ұттан жел қаның барып жатты. Келгелеп, жоқ білгенге, жалғыз аяқ, ақтардан арам қатқыр, ома қатты. Әмірхан аман қылды, жылдасып, сол сойын қолын алды шанталасып, ұшып тұрды. Жануар шығылса да, жөненші өзіліп қалыптасын. Әмірхан орта қатарын алды, дарытпай жалғыз жаяу, ұрыс салды. Тобына сыпыра сәрді, болмаған соң, қайшық соң. Қос ауызбен басын қалды. Үстінен нұрлы жүзді салғады қан. Мұздады тұла бойы, қиналды жан. Серпілді бір қалмай, дұшпандары секілді жер күңіреніп, көк жылаған. Сүйеніп, сойылына тұрып қалды. Жасадай жасыған қан алдын алды. Мүлде жоқ, ай мен жұлдыз, күнде сөнді. Ажалды серік қылып, қалдым жаяу. Сөнбейді, күштедім ғой. Ей махаба, жаным бер жарың үшін, тауып раха. Қойыныма, қойныңа жас тәнімді өзің сақта. Қара жер, қаныма той, енді рұқса. Жер ғана, бар тілегім, әлі сенде, айтатын келешекте арман менде. Не қылсын аспан естен жұмысы жоқ, тарихты сенен сұрар өлген
Даусың естір талыс. Жел қамана. Балаңды ұмыттырма. Ел қамана. Кім біле? Менің жаным тыныш жатпас. Моладан шар бүрген бітіп қана. Сол күнде еркін теңдік, еркін бақыт. Сол күнде жолың болар. Ей махаббат! Сол күнде дұшпанынан кегіңді алу. Сол күнгі ұл мен қызға тағамана. Жығылды. Алып дене жерге бар. Көк майса гүлдері тұрған даярланып. Ей, жастен, сен де бізден кетесің ау, дегендей иілесі ортаға алып. Жан жай, ақ бөбеш, келші бері, басылсын көңілімнің барлық шері. Ақ Құдай, Әмірханның ақ бөбесі, сүрт жүгір көзім жанымда. Термес, ол жып-жылы адам қаны, шылыңдап қуанаттан ақ бөбені, күңіренді жолдастары жағалетті, зарлатты, үн көздерлер, сардаланы. Қайрат қосып тұр тұтаны. Жалма-жан жаудың қанын жұқты топырақ.
бөпе, әнмен бірге жасын төгіп, қайғыны кекке берді, қайрат кегіп. Теңдік пен махаббатты жырлай-жылай, қағасын қара күннің өтсігі. Кім ұқты махаббатты ақ бөпедей, жүрегі жанбай сөнбей, аспанда ай, жұлдыз шашу шашар еді, егерде тірі жүрсе арман өлмей. Аруда ақ бөпедей ел жырлайды, бес арна, бес кепелік көл жырлайды. Ертең тауда қыран, түзде тота, ғашықтың жүрегіне сыр шырқайды. Халықтың қасиетін жанмен ұққан, бұл жырды мен жырламай кім жырлайды? Мезгілсіз, мерекесіз өткендердің жандары